Вот. Кеше жарық қыздар, сіздерге арнап бүгін үшеуміздің бірінші бинамызды өткізіп отырмын. Бұл жолғы тақырып жоспар болады. Біздің жоспар, біздің бизнесте жоспар деген өте маңызды, себебі бұл біздің алға жылжуымызды, жалпы әрекетіміздің, істеріміздің тиімділігін көруге байқауға мүмкіндік береді. Ұзақ мерзімді жоспар не үшін керек? Жалпы сіздердің де жоспарларыңыз бар деп ойлаймын. Бірінші келген кезде біз Гүлжанмен жоспар құрған болатынбыз. Сондай жоспарды әр каталогқа құрып отыру керек. Ал Жангүлмен әлі жоспар жасалған жоқ, бірақ жоспарда бар. Ертең немесе арғыны мен Жангүлмен өзім хабарласып телефонмен ол жоспарды жасайтын боламын. Бұл жоспар бізге ұзақ мерзім дегенде, бұл кем дегенде бір жылға қойылатын жоспар, бұл бізге не береді? Бірінші, бизнестің мәнін түсінуге мүмкіндік береді. Осы қайда бағытталдым, осы жоспар құру арқылы сіз өзіңіздің қайда бара жатқаныңызды белгілей аласыз. Айталық, директор, аға директор, немесе алдын директор, сосын не үшін керек, бұл мысалы не үшін керек. Жалпы бұл әрекетіңіз, бұл бизнесіңіз, бұл үшініз не үшін керек. Сосын нәтижесінде не болмақ. Осы мәселелерді анықтауға мүмкіндік береді жоспар. Екінші бір мәселе, ол жұмыс қарқынын анықтауға, білуге байқауға мүмкіндік береді дағындауға. Мысалы, осы жоспар құру арқылы сіз өзіңіздің мақсатқа қаншалықты жылда және қалай жететініңізді дағындай аласыз. Ұзақ мерзімді жоспар істі құру үшін не істейміз? Бірінші тілектер тізімін жасаймыз. Ох, Жангүл, әмін келді. Жаңағы бұған дейінгі болған планеркада осылай болып еді, адамдар өзіне шығып кетті. Ұзақ мерзімді жоспар құру үшін не істейміз? Бірінші тілектер тізімін жасаймыз. Мына жерде мен көрсете ұмытып кеттім, кем дегенде 50. Гүлжан есімде ғой, иә? Екеуміздің, мен саған ол туралы тапсырма бергенмін. Екіншіден, оларға қол жеткізу үшін қажетті табыс көлемін анықтаймыз. Ол дегеніміз не? Мысалы, тілектер тізімінде бірінші сізде машина тұратын болса, ол машинаны алу үшін қанша ақша керек. Екіншісі, мысалы, шубадан немесе шетелге балалармен отбасымен қыдырып бару дейтін болса, онда оған қанша ақша керек. Солай, толығымен былайша айтқанда қаржысын көрсету. Үшінші, бізде егер лестница успеха деп табыс баспалдағы бар, ол өздеріңіз білесіздер. Сондағы өзіңіздің қай мезгілде, қай кезде, қай сатыда болатыныңызды белгілейсіз. Және екеуміз онында жасаған боламыз. Сосын оған қашан жететінімізді белгілеп, ол үшін не істеу керек екенін жоспарлаймыз. Мысалы, бриллиантқа шығу үшін шамамен 3 жыл керек десе, онда жылына 2 тармақ құрып отыруымыз керек. Жылына сізде директор қашыққан 2 тармақ болу керек. Сонда 3 жылда 6 тармақ, біз бриллиант деген сөз, бриллиант директор деген сөз. Сосын тағы бір ескертетін нәрсе, жаңа келген адам бірінші каталогта міндетті де 9-ға шығу жоспарлау керек. Сосын өздеріңіз, сіздердің де енді бұл алдағы уақытта жаңа әріптестеріңіз болады ғой, солармен осы жұмыстарды жүргізулеріңіз керек. Олармен бірлесіп отырып жоспар құрып, сол бірінші каталогқа жоспар құрған кезде міндетті де 9%-ке шығуды жоспарлау керек. Соған ынталандыру керек. Соған қалтындыру керек жаңа әріптесіңізді. Каталог сайын жоспар құрамыз. Ол жоспар не үшін қажет бізді? Ол жоспардың мақсаты не? Сол арқылы, мысалы, сіз не істеу керек, және қанша істеу керек екенін түсінесіз.
сол жоспарыңыздан көріп отырып, айталық сіз қазіргі кезде 6% дегеніңіз керек, сіз енді келесі осы алдағы каталогта 9 емес 12%-ға шығуды жоспарлап отырдыңыз. Мысалы ол жағдайда сізге неше жаңа әріптес табу керек, оларды нешеуі квалифицированный рекрут болу керек, нешеуі мысалы жай ғана рекрут болса да жеткілікті деген сияқты. Мысалы 50 балдан 100 балдан жасы, мысалы 100 бал жасайтын 10 адам, 50 бал жасайтын 5 адам деген сияқты, соны жоспарлау керек. Және де кейіннен каталог біткеннен кейін осы ісіңіздің ненің тиімді болғанын, ал ненің тиімсіз болғанын талдау жасау үшін керек. Каталогқа арналған жоспар жасау. Жаңаға айтып кеттім, жаңа келген адам міндетті түрде бірінші каталогқа 9-ға шығуды жоспарлау керек. Ол үшін мысалы не істеу керек? 9 дегенің ол 9% дегенің ол 900 бонус балл, иә? 900 бонус балды шамамен мысалы әр шақырған адам шамамен алғанда 50 балл жасайды деп есептейтін болса, онда 900-ді 50-ге көрсек, сізге 18 жаңа әріптес керек. Содан кейін ол бұл жоспарлаған жоспарыңыз бірінші каталогта орындалмаса, онда сіз дәл сол қалпында екінші каталогқа қалдырасыз. Өсімді жоспарлау, прирост деп. Мысалы, сіз осы каталогта жаңағы айтылған мына жерде мен жоспарға 99-да не? Мысалы, сіз осы каталогта 9%-ға шықтыңыз деп, енді келесі каталогта сіз 12-ге шығам деп жоспарлайсыз. Сонда 9-дың бонус баллы 900 бонус балл, 12-ді 1800. Иә, 1800. 1800-ден 900-ді алып тастаймыз. Себебі бұл бұған дейінгі командаңыз сол істеген жұмыстарын қайтадан қайталап, сол көрсеткішін қайтадан көрсетеді деген тұспалмен алынады. Ал сонда сіз осы каталогта 900 балл жасайтын тағы да 18 жаңа адам табуыңыз керек. Бұл жерде де шамамен алып тұр, бір адам шамамен 50 баллға жасайды деп. Ал мүмкін мысалы бұл әртүрлі болады. Кейбіреулер мысалы 20 балл жасайды, кейбіреулер 150 балл жасайды. Шамамен орташа есеппен алғанда 50 балл жасайды. Жоспарға 50 деп алуға болады. Тармақтарды жоспарлау, бұл жақсы айтып берейік. Тармақтарды жоспарлау, мысалы бұны директорлық деңгейлерді жоспарлау үшін керек. Мысалы, себебі бір тармақ ол сізге бір директорлық деңгейге шығуға көмектеседі деген сөз, иә? Сонда мысалы алтын директорға шығу үшін сізде екі тармақ болу керек. Ол екі тармақты сіз мысалы сонда мысалы бірінші каталогта сіз екі тармақ алып жүресіз, оның 8-ші каталогқа дейін екі тармақты 15%-ға дейін өсіреміз. Бұл дегеніміз 15% это 15% это 300 бонус па? А мына жерде 3 мың деп қой, 3 мың бонус па? Сосын 9-ші каталогта тағы да екі тармақ ашамыз. Бір тармақ ашамыз мына жерде. Бір каталог оны 15-ке жеткіземіз. Одан кейін 9-ші каталогта екінші тармақ ашамыз. Оны 8 каталог бойы өсіріп, сонда жылдың соңында 17-ші каталогта 22%-ға екі тармақ шығады. Мынаны өткен жолы қазақстандық именно осы теңгемен көрсетілген осыны ғана таптым мен әзірше. Бұл өткен жолы бізде ана бриллиант лайфстайл деген вебинарлар сериясы болған кезде Туғанова
Елена Петропавловна келіншегі, сол біздің бизнес онлайн жобасына келіп проект не жасады ғой, таныстырып сол кезде көрсеткен несі кестесі, міне адам саны мына жерде өздеріңіз көріп тұрсыздар, бір адам болса ол бұл әр адам командадағы әр адам 150 балл жасаса болатын көрсеткіш деген есеппен алған, әр адам командадағы әр адам 150 балл жасайды деген. Бірінші бір адам мысалы бірінші каталогта өзі 150 жасайды, 3% шығар. Оның тапсырысының сомасы шамамен 25 мың, и 3500 ол жалақы түседі. Шотқа, шотқа. Екінші каталогта мысалы екі адам қосылса, 3 адам болады. 3 адам. 3 адам 4500 балл жасаса, онда 6% болады уже. Оның тапсырысының сомасы, әр адамның тапсырысының сомасы 21500. Себебі манағамына 3500 несі бар ғой, қайтып келген объемный скидка бар ғой. Бұл кезде счетқа Орифлейм 6000 теңгеден аударады. 3 адам 2 адамнан шақырса 6 адам болады. 3 адам, да, 3 адам 1-1 адамнан шақырса, сонда 6 адам болып шығады. 9. 9%-тің 900, ой, 9%, 900 бонус балл. 19 мың бұл жерде уже заказ берген сомаға төлейді. Ал компания сіздің шотыңызға 10 000 теңге салады. Дәл де солай өсе береді, міне өзіңіз өздеріңіз көріп отырсыздар. 27-ге жеткенде бұл уже 7-ші каталогта мысалы командадағы әр адам бір-бір адамды шақырып отырған өзінде де 27-ке мысалы 7-ші каталогта шығуға болады. Бұл жерде топтың көрсеткіші 14400, заказыңыздың сомасы шамамен 12500 болады, объемный скидка 100 мың аударылады, и шоттағы қалдық 140 мың болып шығады. Вот осылай, бұл даму сатысы, даму көрсеткіштері. Енді бір соңғы сіздерге хабарландыру. Біздің бизнес онлайн жобасының осына жобаны құрушылар Кукушевтар отбасы ұйымдастырып жатқан лотерея кезек, тағы да еске салайын деп сіздерге қойып отырмын. Осы аптаның соңына дейін 150 бонус балға тапсырыс жасасаңыз, онда лотереяға қатысуға мүмкіндік аласыздар. Сонымен қатар тағы бір хабарландыру сіздерге. 22 қаңтарда Астана қаласында Орифлейм ұйымдастыруымен үлкен кездесу өтеді. Әдемі концерттік шара болады. Сіздерді соған шақырамын Астанаға. Осы менің вебинарым аяқталды. Қазір мен жазуды тоқтатамын.